Харукеш құрметті телекөрермен, тікелей эфирде елге қызмет хабары жұмысын бастайды. Студия тізгінінде Гүлдан Айдарқызы. Бүгін білім сапасы жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Студиямызға келіп жайғасқан арнайы мейманымыз бар. Танысып болыңыздар. Жұмабек Камбетов, Шығыс Қазақстан облысы білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаменті басшысының орынбасары. Студиямызға қош келдіңіз. Я құрметті телекөрермен, бізге хабарласып қат жолдаймын десеңіздер 52-24-49 номеріне не болмаса 37-235-1034 номеріне хат хабарлама жолдасаңыздар болады. Мархабат. Жұмабек Мырза, бірінші сұхбатқа келіскеніңізге алғысымызды білдіреміз уақыт бөліп. Енді жаңағы білім сапасы деп жатырмыз ғой. Ең алдымен әңгімемізді жаңағы департаменттің негізгі функцияларынан бастасақ, мемлекеттік бақылаулар туралы айтып өтсек. Жақсы. Енді bizim bilim sahasında sapan kamtamız departamenti sonu 2011 yılı Karşı Kazan ayındarında kuruldu. O kezde sonday osu departament kurulundu, seçim kabıldandı. Joğarı dengeyde. Sol kezde el prezidenti Nazarbayev özünün joldawında osun ayıp ketken bolatın. Tәуелсіз департаменттер курулса деп. Енді біз толыққанды өзіміздің жұмысымызға 2012 жылы 42 айында кірістік. Енді негізгі функциялар деп осыз, негізгі функцияларға атқаратын міндеттерге жататын ол бағыныстығына қарамастан, меншіктеріне қарамастан облысымыздағы білім беру мекемелеріне жаңағы бақылау жүргізу. Мемлекеттік бақылау дегеніміз ол кез келген мына білім беру құқығын қамтамасыз ететін бірден бір заңды тұлғалар. Біз соларға мемлекеттік бақылау жасаймыз. Мемлекеттік бақылау дегеніміз ол жаңағы білім беру қызметі қолданыстағы білім саласындағы заңнамаларға сәйкестігі және Қазақстан Республикасының жаңағы біліктілік талаптарға қойылатын заңнамасының сәйкестігіне осы бақылау жүргіземіз. Енді бұл жерде заңды сұрақ туат, мемлекеттік бақылау қандай объектілерді ұйымдастырады деп. Бұл жерде жаңағы ең бастысы жалпы орта білім беретін және білім бағдарламаларын игеретін, қазақша айтқанда жүзеге асыратын білім беру ұйымдарының қызметіне бақылау жасаймыз. Бұған жаңағы жоғарыда айтып кеттім, меншік түріне қарамастан, ведомстволық бағынысына қарамастан барлық мектептер жатады. Яғни мемлекеттік меншік түрінде жұмыс істеп жатқан халықаралық мектептер жатады және барлық колледждер осы жаңағы мемлекеттік бақылауға жатады. Ал екіншісі сонда оқып жатқан біздің оқушыларымыздың қаншалықты білім бағдарламасын меңгеріп жатқан деңгейіне бақылау жасаймыз. Бұл жерде айта кету керек, бұл екі түрде өткізіледі. Балаларымыздың білім деңгейін, қаншалықты меңгерген деңгейін анықтау, ол біріншіден жаңағы мемлекеттік аттестаттау аясында бұрын 4-ші, 9-ші, 11-ші сыныптар осыған тестілеуге жататын болса, биылдан бастап 4-ші және 9-ші сыныптары осы жаңағы мемлекеттік аттестаттау аясында өткізіледі. 11-ші сыныптарды неге босатты? Министрлік оларға жағдай жасап отыр. Себебі 11-ші кластың балалары қазір өзі жақсы білесіздер, оқу бағдарламасы өте күрделенген, оларға жүктеме өте ауыр тиіп жатыр қазір. Сондықтан ұлттық бірыңғай тестілеуге дайындалу үшін олар жаңағы осы тестілеуден босатылды. Екінші, ол жаңағы оқушыларымыздың оқу жетістіктеріне жыл сайын мониторинг жүргізіледі. Бұнда да жаңағы 4-ші, 9-ші класс қамтылады да, сонан кейін жаңағы колледждердің студенттері қамтылады. Міне осы объектілерде жаңағы мемлекеттік бақылау өткізеді. Ал енді қандай нысанда өткізеді деген сұрақ туындауы мүмкін мына көрермендерде. Қандай нысанда? Ең біріншісі мен айтып кетуім керек, егерде білім беру мекемесінің
жумысына шагым түсөтүн болсо, жеке тулкуларга шагым, немесе жагы өтүнүш, онда жагы департамент заңнамалыкта белгилен тартип менен жоспардан тыс текшерүү ыйымдаштырат. Экинчиси кәсипкерлик кодекс деген бар. Биздин жұртшылык жакшы билет, негизги заңдарыбыздын бири. Сонда белгилен тартип менен бар аркылы профилактик бақылау дейт. Яғни жаңа мектепке барамыз. Жаңа екі министрліктен, білім саласында біздің министрлікпен, экономика саласындағы министрліктің бекіткен өзінің жаңа тексеру парақтары бар. Сол тексеру парақ бойынша біз профилактикалық бақылауға барамыз. Үшіншісі бармай атқарылатын профилактик бақылау. Онда түсіндіріп айтып кетейін. Мына ұстаздар, ата-аналар жақсы біледі. Мына мектепте бірыңғай директор қор базасы деген бар, білім директор базасы деген бар, қоры бар, немесе НОБУ-ды дейді. Сол НОБУ-да қазір кез келген мектеп жөнінде толық мағлұмат болу керек. Қаншалықты оқушы оқып жатыр, қаншалықты мұғалімдер жұмыс істеп жатыр, білімдері қаншалықты деген сияқты, түгел-түгел оқу материал базасын қамтылған деңгейі қандай. Міне толық ақпарат осы НОБУ-да, бірақ біз әлі күнге дейін осыған әлі жете алмай жатырмыз. Бұл жүйе әлі жетілдірілмей жатыр. Бірақ өз кезегі мен ойлап отырып, бір таяуда осыған жетеміз, себебі министр осының бәрін талап етіп жатыр. Жергілікті оқу бөлімдерінен, қалалық білім бөлімдерінен, облыстық білім басқармасынан. Сонда жаңағы біз мектепке бармай, сол жаңағы НОБУ-да арқылы профилактикалық бақылау жүргіземіз. Міне сіздің бір сұрағыңызға осы. Енді биыл қанша мемлекеттік бақылау жүргізілді? Биыл. Енді мына календарлы жылды алатын болсақ, 23-ші жыл, ағымдағы жылымыздың 1-ші қаңтарынан осы күнге дейін деп сұрап отырсыз ғой. 98 білім беру ұйымы аттестациядан өтті. Соның 37-сі ғана өкінішке орай аттестациядан өтті. Қалған 61 өткен жоқ. Бұның ішінде жаңағы мектепке дейінгі білім мен тәрбие беретін балабақшалар бар, мектептер бар, және колледждер. Енді сұрақ тууы мүмкін көрермендерде, қалған 61 мектеп не болды деп. Иә, жаңағы аттестациядан өтпеген білім беру ұйымдары әрмен қарай не істейді, немен айналысады? Енді ол былай ғой. Енді бір рет өтпегеннен кейін сол комиссия, департаменттің аттестаттау комиссиясы мектеп әкімшілігімен келісіп, анықталған заңбұзушылықтар жою жөнінде мерзімді анықтайды. Мүмкін ол екі айда орындалуы мүмкін, немесе ол бір жылдың ішінде орындалуы мүмкін. Бір жыл неге көп мерзім деп сұрауы мүмкін кейбір жолдастар. Себебі, мысалы деп айтайық, кейбір мұғалімдер өз кезегінде, өз мерзімінде, мысалы, білім жетілу курстарын өтпеген. Оған жаңа бір жылдай уақыт беруге болады. Немесе жаңағы қазір көпшілік жағдайда, әсіресе мына шалғайдағы ауылдағы мектептерде педагог кадрлар жетіспейді. Сонда жаңағы кейбір пәндерді соған сәйкес емес мамандығы бар адамдар жүргізіп келіп жатыр. Бірақ қазір педагог мәртебесінде жалпы бұрынғы қолданыстағы заңнамаларда жазылған мұғалімдер мысалы басқа мамандық бойынша оқып алуға болады. Жетілдірілген курстар бар. Міне соған біз соның бәрін ескеріп, әкімшілікпен келісіп, жаңағы мерзімді көрсете отырып, тұжырымдама береміз, уақытын көрсетеміз. Сіздер, мысалы мектептеріңіз қайтадан осындай мерзімнен, қайтадан мемлекет аттестаттау рәсімінен өтеді деп тұжырымдамасын қолына береміз. Ал егер де осы екінші етінен де өтпей жатса, қайталап жаңағы өтпей жатады. Екінші жылдан өтпей жатса, әрине ондай бізде фактілер өте көп бар. Өкінішке орай. Енді онда жиі кездесе ме? Кездеседі, бар, болып жатыр. Болып жатыр. Онда кәсіпкерлік кодексінің заңнамасында белгіленген тәртіп бойынша мектеп жаңағы жоғарыда айтып кеттім ғой, бару арқылы профилактик бақылауға шығады. Жаңағы белгіленген кәсіпкерлік кодексінде белгіленген тексеру парақтарындағы 37 пункт бар, сол бойынша мектеп толығымен тексеріледі. Егер де осы жағы бар арқылы
профил бақылау арқылы нәтижесі бойынша жаңағы заңбұрыштар анықталса, онда мектепке әкімшілік іс қозғалмайды. Ешкім де біз жаңағы шара қолданып жазаға тартпаймыз. Бірақ міндетті түрде жазбаша түрде орындалуға тиісті нұсқама береміз. Нұсқамада көрсетеміз. Қай күнге дейін ол орындалу керек? Ол нұсқаманы сонан кейін олар бізге міндетті түрде жазбаша түрде есебін беру керек. Құр жағы жазбаша түрде емес, сол жағы заңбұрыштықты жойылған туралы жағы фактілермен растау керек. Соны комиссия тұрғыдан қараймыз да, егер де бәрі сәйкес болса, онда мектеп аттестатталды деп жағы профилік бақылаудан өтті деген шешімге келеміз. Міне сіздің сұрағыңыз. Енді мемлекеттік жаңағы аттестаттаудан өтетін білім беру ұйымдарымен түсіндірме жұмыстары тұрақты түрде жүргізіліп тұра ма? Әлбетте. Ол енді біздің департаменттің қағидасында да жазылған. Мен енді сізге бір ақ нәрсені айтып кетейін. Бұрын соңды бұндай департамент болған жоқ қой. Вот. Білім басқармалары өзінің жұмыстарын өздері тексеріп келді. Мен сізге салыстырма түрде бір ақ нәрсені айтайын. Кезінде 100% мектептер аттестатталып келгенде бірде бір факт болған жоқ, аттестатталмады деген. Осыдан 2021 жылы біз өзіміздің 10 жылдығымызды тойладық. Сонда жаңағы брифингтерде, кездесулерде, министрлік жанындағы комитетте біз осы цифрларды айттық. Сонда бір қызық нәрсені сізге айтайын. 800-нің үстінде мектептердің 92% сол аттестациялық рәсімнен өткен екен. 10 жылдың ішінде. Солардың 37-38% аттестациядан өтпеген екен. Міне, орташа алғанда, әр жылда алғанда. Бұл мен айтайын енді біздің жаңа жұмыс деген көрсеткіштердің бірі. Яғни департамент өзінің қағидасына байланысты жұмыс жасады. Кемшіліктерін бәрін көрсетті. Талай мектептерін біз апатты жағдайларын анықтады. 49 мектеп болды. Апатты жағдай деген. Қазінде біздің облысымызда апатты жағдайда жұмыс жасаған мектептер жоқ. Бірақ дегенмен жаңағы кейбір мектептерде бала саны өте көп. Мен сізге бір ақ нәрсені айтып кетейін. Осы Өскеменнің өзінде қазір алдағы жылдары біздің облысымызда 11 жайлы мектептер салынады. Өскеменнің өзінде жаңағы 3 мектеп салынып жатыр қазір. Себебі бала саны күрт өсіп барады, балаларымыз мектепке сыймай жатыр, екі ауысымның өзінде сыймай жатыр. Міне осындай жұмыстарды біз жүргізіп жатырмыз. Онан кейін тағы да функцияларымызға келсек, жаңа сіз айтып кеттіңіз ғой, түсіндіру жұмыстары. Бізге күн сайын жаңағы телефон арқылы біздің электронды поштамызға, сонымен мына е-өтініш деген жаңағы өтініш беретін портал бар. Соған күнделікті бізге түсіп отырады сауалдары. Ұстаздардың, мектеп басшыларының. Енді былай қарасаң қарапайым сұрақтар сияқты. Мектепте оқу процесін ұйымдастыру жөнінде. Немесе жаңағы қазір өздеріңіз білесіздер, мына магистратура бітірген бізде ұстаздар көп қой. Кейбіреуі сол жаңағы іс-әрекеттер, мектептердегі іс-әрекеттер қайшы болады да, сол кезде олар бізге шығады. Мынандай жағдайда, мысалы, мұғалім математик, негізгі мамандық. Бірақ магистратура информатика бітірген. Осы қалай болады? Міне осының бәрін осындай жаңағы сауалдарға, сұрақтарға бізге жаңағы жауап беруге тура келеді. Вот. Ол енді қағидада жазылған деп айтып кеттім. Бізге қазір мына парадигма дейміз ғой, білім мазмұны қазір өзгерді. Осыған байланысты біз әдістемелік көрсетуіміз міндетті көрсетіп те жатырмыз. Әсіресе жаңағы аттестация кезінде, сонымен профилактикалық бақылауға барған кезімізде, тіпті жаңағы шағым бойынша жоспардан тыс тексерісте біз осыған мән аударамыз. Ешкімнің жаңағы несін бет қайтармаймыз. Жалпы біздің есігіміз ашық департаменттен кез келген адамға. Ал енді жалпы департамент көрсететін мемлекеттік қызметтер туралы айтып өтсеңіз. Мемлекеттік қызметтер түрлері енді бұл негізгі екі қызмет түрі. Бірінші лицензиялау. Енді
кез келген адам болсун, немесе бир заңды тулга мына билим берүү укугу менен айналсам десе, ага міндетті түрде мемлекет тарапынан рұқсат қажет, немесе лицензия. Ал енді бұл қандай заңмен реттеледі? Бізде Қазақстан Республикасының рұқсаттар мен жаңағы хабарламалар жөнінде заң бар. Сонда жазылған. Бұл заң барлық жаңағы өтініш беруші мен департамент арасындағы қоғамдық қатынасты реттейді. Мысалы, өтініш беруші ол лицензиат. Яғни ол белгіленген бір білім беру қызметіне өтініш білдіреді. Ал департамент болса, сонымен соның өтінішін не қанағаттандырады, не бас тартады, ол лицензияр. Сонда жаңағы лицензияр мен лицензияттың арасында қарым-қатынас туады. Енді ар жағында мынандай сұрақ туы мүмкін. Жақсы, өтініш берілді. Тағдай қандай әрекеттер болады? Бұл жерде енді лицензиялау деген кешенді жұмыс. Өзі сұранып тұр. Лицензиялау дегеніміз ол жаңағы өтініш иесінен немесе оған лицензия немесе оның лицензия қосымшаманы беру жөніндегі әрекеттерді біз лицензиялау дейміз. Бірақ ол қай жолмен жүзеге асады? Бұл жерде жаңағы 473-ші бұйрығымыз бар. Министр таяды осы өткен жылы 24 қарашада жаңадан біліктілік талаптар туралы 470-ші бұйрық жарық көрген болатын. Бұрын басқа бұйрық болды. Неге біздің жаңағы талаптар өзгеріп жатыр? Мен сізге айтып кетейін қазір. Күн сайын, жыл сайын бізге жаңағы біздің білім саласына талаптар өзгеріп жатыр ғой. Білікті талаптар жаңағы мектептерге де күшейіп, қатайып жатыр. Қатаң түрде. Жаңағы 470-ші бұйрық бойынша біз рұқсаттама жұмысын жүргіземіз. Яғни департамент тарапынан комиссия құрылады. Комиссияның құрамына беделді, тәжірибелі, мейлі мектеп болсын, мейлі колледж болсын, оқысы меңгерушілер енгізіледі. Сол департаменттің басқаруымен сол мектепті егжей-тегжей жаңағы білікті талаптарға тексереді. Тексергеннен кейін сол қорытынды бойынша енді департаментта кеңесші орган бар. Кеңесші органға біздің жаңағы қаламыздағы беделді колледждардың тәжірибелі директорлар ішіне енген Аманат партиясының осы білім саласында сектор меңгерушісі енгізілген мемлекет емес ұйымдардың жетекшілері бар бізде. Одан кейін атамекен кәсіпкерлер палатасы деген бар біздің облысымызда. Соның жаңағы бөлім бастығы бар, тағы басқа адамдар бар. Міне осылар шешеді. Қаншалықты жаңағы 470-ші бұйрыққа құрылған комиссияның тұжырымдамасы сәйкес. Егер де сәйкес болса, онда өтініш қанағаттандырылады. Жұмабек мырза, сөзіңіз аузыңызда. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Қабылдап алсақ, қайырлы кеш. Сіз студиядасыз. Қандай сауалыңыз бар? Алло. Иә, сәлеметсіз бе? Қандай сауалыңыз бар? Айта беріңіз. Алло, сәлем. Иә, сіз эфирдесіз. Алло. Сәлеметсіз бе? Сіз теледидарында осын бәсеңдетіп қойсаңыз, не болмаса басқа білмеген. Мен мында сұрағым бар еді. Бақылау жасаймын, кез келген маман айналыса алмайды, ал жалпы сіздерге қандай талаптар қойылады? Міндетті түрде білім саласында жұмыс істеген адам болу керек пе, әлде педагогикалық білімі болу керек пе? Сауалыңызға рахмет. Естідіңіз иә сұрағын? Иә. Жаңағы педагогикалық білімнің болуы қажет пе дейді, білім саласында істеген адам болу үшін? Жақсы, түсінікті сауал. Енді әрине біз білім саласында бақылау жұмыстарын жүргізгеннен әрине осы саланың маманы болған қалаймыз. Әсіресе тәжірибелі оқушы меңгерушілері болса, тіпті осы салада біліктілік жүйесінде жұмыс істеген мамандар болса, біз құба-құп сондайлармен жұмыс істегенге әзірміз. Бірақ енді өкінішке орай талаптарда жаңағы мемлекеттік қызметті оның бәрін талаптарды бекітеді ғой. Онда жаңағы бізге заңгерлер де бізге жұмысқа тұра алады, экономистер де,
Başka da mamandar da bizge kırat, sebebi onlarga jayga şiktip koyulmagan. Endi sırağına... Katıp kalgan talap jok deysiz goy. Iya, bırak sırağına sol jawap berem. Arine bizim salan mamanı bolgon kalaymız endi. Çındıkta aytuu kerek. Sebebi bu jerde jaŋgız tekseruu emes, baklau emes. Bu jerde ar adamdan jayga taldauda talap etet. Zerdeleuda talap etet. Bul öte kürdeli jumus, öte jawaptı jumus memleket tarapınan. Biz özümüzün ısınısımızdı joğarı şıkkı berimiz kerek. Sebep koldanıstağı na normativti kukuktuk aktilerde özgörüs bolup jatat. Kebire sol kün tertibine keyde talaptar kayşı. Mine biz soğan dälelde uajdermen sonu biz joğarı şıkkı aytımız kerek. Mine tekseru paraktarında mınau bolsa mınau bugün kün tertibinde mınau eskirip ketken. Bizge mınan dälelder kerek dep. Mesela koldanıstağı tağ bir zaŋdılık bolsa енді күн талабы бойынша ол ескіріп кеткен моральды жағынан. Міне осыған талдау жасайтын, зерделеу жасайтын әрине білім саласының маманы қажет бізге. Жақсы. Келесі қоңырау шалған көрермен бар екен, қабылдап алайық. Арма көрермен, қандай сауалыңыз бар? Эфирдесіз. Үзіп кетті ау деймін шамасы. Келесі сұрақты қояйын. Жалпы лицензия деп жоғарыда айтып өттік қой, лицензиялаудан бас тартудың себептері қандай? Bu жерде бірақ нәрсе жаңа айтылып кеткен 473-ші бұйрық бар ғой. Онда жаңа бастауыш мектепке өзінің біліктілік талаптары бар. Негізгі мектепке, орта жалпы орта білім беретін мектепке, колледждерге, соңғын діни білім беретін мектеп жаңа білім беру ұйымдарына қойылатын талаптарын біреу мысалы жаңа талаптарына сай болмаса онда бастартамыз. Жазбаша түрде жаңағы қазір әкімшілік рәсімдік процестік кодексіне байланысты біз тыңдау өткіземіз. Сол уәждерді айтамыз. Сіздің өтінішіңізде міне өтінішіңізден бас тартамыз, себебі біліктілік талаптарын осындай талаптары орындалмайды деп. Сонда бірақ факт тек қана орындалмаса болды, біз бас тартамыз. Басқа уәж жоқ. Енді мына қандай да бір оқу орнының жұмысында бір қателік я кемшіл тұстары болып жатады. Осындай кезде бірден лицензиядан айыру жана қатаң жаза қолдану шаралары қолданыла ма, әлде кей жағдайда қатені түзетуге уақыт беріп, тек қана бір ескерту жасайтын кездер бола ма? Сұрағыңыз түсінікті. Мен бұның бәрін салыстырмалы түрде айтып кетейін сізге. Департамент алғаш жылдар құрылғанда заң өте қатал болды талап. Мен сізге бірақ нәрсені айтып кетейін. Департамент ашылғанда 103 колледж болды. 103 колледж. Ол кезде біріккен екі облыс болдық, Семей мен Шығыс Қазақстан. Сол 3 жылдың ішінде 81-ге түсті. Бұнда сұрақ туу мүмкін, қалғандары қайда кетті? Екі колледжді сот арқылы біз жаңағы мүлдем жұмысын тоқтаттық. Лицензиясын жаңағы мемлекет тарапынан берілген лицензияны қайтарды олар. Үлкен жаңағы айыппұл төледі. Яғни бұл жерде заң бұзушылықтар өте көп болды. Оның кейін қалған колледждер өздерінің шамасын білді ме екен, мүмкіндіктерін қарады ма екен, көпшілігі жаңағы лицензиядан өздері бас тартты. Оның кейін сол кезде жаңағы министрлік мынандай талап қойды. Университеттердің қасында колледждер болды. Жақсы білесіздер, иә, мына Аманжолов атындағы университетте, Шығыс Қазақстан техникалық университетінде солардың бәрі жабылды. Қазір енді қайта жұмыс істеп жатыр ғой. Яғни сол кездегі заң өте қатал болды. Қазір айтамыз ғой, заң кітті либерализация болды дейміз ғой. Қайта біз жағдай жасап жатырмыз. Оны министрлік те айтып жатыр, үкімет те айтып жатыр. Кез келген заң жеке тұлға мейлі жеке меншік мектеп ашам десе жағдай жасау керек. Бірақ заң шеңберінде жаңағы рұқсат қағаз берілу керек. Ол мызғымайтын нәрсе қағида. Енді жаңа сіз айтып кеттіңіз, лицензия қазір біз айырмаймыз. Егерде әрине сондай өрескел бір заңбұзушылықтар болса, әрине сондай нәрсе туындайтын болса өзінің жаңағы заңмен белгілеген жолдары бар. Бірақ соң кезде біз лицензияны ешкімнен айырып көрген жоқпыз. Бірақ заң бұзушылықтар болса, жаңағы жоғарыда айтып кеттім,
нусқамасын береміз. Келісе отырып, жаңағы екі жақты қатай мерзімде мысалы оны жойылады. Соң бар көрсетіледі. Енді жаңа сіз айтып кеттіңіз, қатені түзетуге жаңағы кездер бола ма деп. Енді шағын бойынша біз қазір тексерістегі жоспар тексерістер көп шығамыз. Сонда жаңағы мектеп басшысы болсын, немесе қатардағы ұстаз болсын, педагог болсын, өзін кемшілігін мойындайды. Мойындайды да болашақта осын істемеймін дегеннен кейін, онда біз әкімшіліксіз қозғамаймыз. Ол заңда жазылған. Бірақ егер де мектеп басшы тарапынан осындай жаңағы мойындау фактілер болса, онда департамент ресми түрде ескерту береді. Ешқандай әкімшіліксіз қозғалмайды да, ескерту беріледі болашақта мектептің білім беру қызметінде жаңағы заңбұзушылықтар болмауы керек. Соған ол кісі уәде береді, түсінігін жазып береді, болашақта қайталанбайды деп. Соған жаңағы не береді. Жақсы түсінікті. WhatsApp желісіне бір хат келген екен. Сәлеметсіздер ме, құрметті редакция. Биыл менің балам шетелге бара алмай қалды. Апостил дегеннен өту керек болған дейді. Бұл жалпы не екенін түсіндіріп берсеңіз деген екен. Енді мемлекет түріне жатады бұл қызмет. Бағана айтып кеттім ғой, лицензия дедім, иә. Апостил сол екінші қызмет түріне жатады. Енді түсіндіріп құрметті көрермендерге айтып кетейін. Қазір енді қоғамда барлықтары білесіздер ғой. Шетелге қазір біздің жастар кетіп жатыр. Вот. Мына мектеп қабырғасынан да кетіп жатыр, бітіргеннен кейін өзінің аттестаттарымен. Одан кейін біршама тәжірибе жинаған мамандарымыз кетіп жатыр. Вот. Бұл жерде ол жаққа жаңағы шетелге бару үшін оның өзінің тәртібі бар. Яғни баратын мемлекетке Қазақстан Республикасында қандай жоғары білім алды, немесе қай мектептің оқуын бітіру жөнінде растайтын құжат керек. Сол растайтын құжатты департамент осыны шығарып береді, апостил деген қол қояды. Апостил дегеніміз ол жаңағы мына 1960 жылдарда Гага конвенциясы деген бар. Яғни 113 мемлекет, олар бір-бірінде жаңағы кадрмен алмасу, бірыңғай жаңағы білім саласы бірыңғай сәйкестікке келген мемлекеттер ғой. Яғни оларда бір-біріне мамандар келіп жұмыс істей береді. Көрдіңіздер ме? 113 мемлекет Қазақстан бұның мүшесі болып 2001 жылы кірген болатын. Егерде жаңағы көрермен баласы егерде ондай жағдайға тап болса, онда жаңағы мына цон дейміз ғой, жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығы, халыққа қызмет көрсету арқылы жаңағы корпорация істейміз, соған өтінішін көрсетеді. Көрсетеді барлық құжаттардың жаңағы түп нұсқасын береді, бәрін көрсетеді. Содан кейін оны курьер біздің департамент қалып келеді да, біз жаңағы ресми түрде жаңағы сұраныс жасаймыз. Ол жаңағы 15 жұмыс күні ішінде шешіледі. 15 жұмыс күні ішінде шешіледі. Келгеннен кейін жаңағы бірінші басшысы немесе міндетін атқарушы соған қолымен мөрін қояды, яғни растайды. Сол құжатпен жаңағы біздің болашақ жаңағы маманымыз сол өзің қалаған мемлекетіне барады. 113-тің ішіне. Бұл өте оңай рәсім. Өзі сол апостил деген өзі солай аударылады екен, жеңілдетілген заңдастыру дейді. Енді 113 бізде өзі Біріккен ұлттар ұйымына 190 үстінде мемлекеттер бар. Яғни кейбір мемлекеттер Гага конвенциясының мүшесі емес. Онда бұндай қандай жағдай? Бұл өте күрделі. Онда бұл жерде тікелей сыртқы істер министрлігіне жүгіну керек. Министрлігіне жүгініп сол сыртқы істер министрлігі барам деген елдің консулдығына шығады. Түсінікті. Жалпы ұқтық деген ойдамыз. Құрметті телекөрермен, елге қызмет етуден жалықпайық. Келесі сандар жүзген шамандық болсын.